Әлеуметтік желілерде, яғни TikTok, YouTube, Instagram, Facebook сияқты желілерге видео хостингтерді біз байқайтын бір нәрсе бар. Бұл қазір жастар болсын, жалпы азаматтар бір-бірінің діни сенімдеріне тіл тигізіп жатады. Яғни әркім өзінің діни сенімін, өзінің ұстанымын қорғаймын деп, біреудің жеке басына өтіп, біреудің діни сеніміне тіл тигізіп қорлап жатады. Бұл жалпы енді зайырлы мемлекет болғаннан кейін әркімнің кез келген діни сенім ұстануға құқығы бар, діни сенім еркіндігіне, ар-ождан бостандығына кепілдік берілген. Бұдан бөлек діни тұрғыдан алып қарайтын болсақ та, кез келген дін немесе кез келген пайғамбардың өмірбаянын алып қарасақ, бұл өзгенің сеніміне, құндылығына тіл тигізбеу қажеттігін, құрметпен, сыйластықпен, түсіністікпен қарау қажеттігін көреміз. Енді жалпы бұл мәселе заң бойынша да реттелген. Құрметті азаматтар, жалпы біреудің діни сеніміне тіл тигізіп, діни араздықты, алауыздықты қоздыратын болса, әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 453 бабына сәйкес жауапкершілікке тартылатынын біле жүруіміз қажет.